Жердегі тіршіліктің басталуы. Құстың екі бетінен сырғып түскен екі тамшыдан ай мен күн жаралды. Маңдайынан бір тамшы су ағып еді, ол миллиардтаған зәреге бөлініп кетті де, қисапсыз жұлдыздарды шырақ етіп жақты. Осылайша, қараңғы түнектің шымылдығы серпіле түсті. Тауыстың алқымынан төрт тамшы тағы түсті. Біреуі жер болып дөңгеледі, екіншісі от болып лаулады, үшіншісі су болып буырқанды, төртіншісі жел болып дауылдатты. Езуінен екі тамшы сырғанап түсті де, күндіз бен түнді кезекке келтірді. Оң қанатынан бес тамшы тарамдалып түсіп келе жатты. Олардан әуелі Сидратүл Мұнтаханы, сосын туба ағашын, үшінші Хауз Кәусарын жаратты да жәннатты зейнеттеді. Төртінші тамшыдан Бәйтүл Мұқаддасты, бесіншіден адам атаның асасын жонды. Ол асатаяқ адамнан Шиш пайғамбарға қалды. Ол кейін келе Мұса пайғамбарға нәсіп болды. Одан барша машайықтарға мирасқа қалды. Сол қанатынан бес тамшы және тамды. Олардан әуелі ұйытқыған боран соқты. Екінші тамшыдан жауын шашын сіркіреді. Үшіншісі найзағай болып жарқылдады. Төртінші тамшыдан Сүлеймен пайғамбардың жүзігі соғылды. Соңғы тамшыдан Ысырапылдың қиямет қайымда үрлейтін айбынды сүрі сомдалды. Тауыс құйрығын желпуіш сияқты жайып жібергенде, одан сан мыңдаған қауырсындар шашырай өсіп шықты. Енді әрбір қауырсыннан мөлдіреген тамшылар шық сияқты домалап түсе бастады. Ұлық Алла бір тамшыдан түпсіз мұхит пен телегей теңіздерді жаратып, дөңгелеген жердің үстіне қотарды. Сол мезетте жердің бетін топан су басты. Екінші тамшыдан топырақты жаратып, судың үстіне тастады. Одан қарайған құрлықтар пайда болды. Су мен топырақтың салмағынан қара жер шайқатылып кетті. Ол өз кіндігінде дұрыс айнала алмай, тепе-теңдігі бұзылды. Шебер Алла үшінші тамшыдан асқар тауларды жаратты да, жерге қазық етіп жан-жағынан қақты. Қара жердің дірілі кенет кілт тоқтады. Содан бері жер шары өз кіндігінде әліге дейін мінсіз айналып тұр екен. Бір кезде жерге тіл бітіп, ұлық Аллаға тәсбих тәхлил айтып, оның 99 есімін зікірге қосты. Ұлық Алла оған риза болып, «Қара жер, ықыласыңа рахмет. Сен ақыреттің көлеңкесі боласың. Адамзаттың 5 күн жалғандағы сынақ алаңы сенде өтеді. Адам ұрпағы пәни жалғанда еккен егінін ақыретте менен алатын болады» деді. Сол кезде жер, «Я мейірімді ием, мен де сенің мәңгілік назарыңда болғым келеді. Сынақ алаңынан басқа маған қандай да бір нығметің нәсіп бола ма?» деді. «Қара жер, қайғырма. Мен әділ Құдаймын. Біреуімді сенің бетіңе соғам. Құдіретімнің белгісі ретінде қара тасты жерге түсіремін. Тәубе қылып менен рахмет тілеген құлдарым менің үйіме зиярат жасайтын болады» деді. Жердің осы тәхлил тәсбих айтқан аузы қазіргі Меккенің орны екен. Ұлық Алла адам ата жазықты болып жерге кетерде, оған былай дейді: «Әй адам, жерге барған соң менің үйімді соғасың. Мен әлімсақта қара жерге құрмет көрсетемін деп уәде еттім. Барлық қылған тәубеңді Қағбаға барғанда қабыл көремін. Қағбаның белгісі қасиетті қаратас болар» деді. Содан бастап, Қағба Құдайдан рахмет тілеп, қажылыққа баратын барлық тақуа тауазылардың киелі мекеніне айналыпты. Ұлық Алла тауды жаратып, жерге қазық еткеннен кейін, жердің бір жағына айды, бір жағына күнді келіп орнатты. Күнді құдіретімен от қылып жақты. Ал ай болса, оның нұрынан қарыз алып, жер бетіне әлсіз ғана сәуле шашатын болды. Сансыз жұлдыздарды кеңістікке тардай шашып жіберді де, самсатып жағып қойды. Тек темірқазық жұлдызын ғана жылжымайтын етіп, ортасына қадады. Осылайша аспан әлемі жұлдыздармен зейнеттеліп, хикметке толып шыға келді. Төртінші тамшыдан бұлттар буланып шықты. Ұлық Алла құдіретімен найзағай оты мен кемпір қосақ бояуларын бұлттың арасына жасырды. Қалың бұлт жердің бетін жауып тұрды. Сол кезде бір шетінен самал желді тұрғызды.
Самал жел қалың бұлтты қағайырып, жан-жаққа будақ-будағымен айдай жөнелді. Бұлттар әлемі бір тәртіппен жылжу үшін төбесінен көк аспанды күмбез етіп кигізді. Осылайша көк аспан сәнделіп, әсем түрге бөленді. Бірақ жердің беті әлі де ұсқынсыз еді. Ұлық Алла қауырсыннан аққан 5-ші тамшыдан жасыл желекті жаратып, жердің бетіне шашып жіберді. Сол мезетте жердің беті ну орманға, қалың тоғайға, жасыл жазираға айналып шыға келді. Теңізге түскен шөптер балдырға айналды. 6-шы тамшыдан бір топ мақұлықты жаратып, алдымен суға жіберді. Олар теңіз бен мұхитта ғұмыр кешетін миллиондаған тіршілік иесіне айналып, жердің ажарын аша берді. 7-ші тамшыға жан бітіріп, топыраққа тастады. Одан сан мыңдаған жануар мен есебі жоқ жәндіктер өсіп шықты. Осылайша жердің беті тынымсыз тіршіліктің қайнаған мекеніне айналды. 8-ші тамшыны алды да аспан астына шашты. Шашырай түскен тамшылар жер бетіне жетпестен қисапсыз құстарға айналып, өзінен ыңғайлы мекендерге қарай ұша жөнелді. 9-шы тамшыдан Әубәкір, Омар, Оспан, Әлидің рухтары бөлініп шықты. 10-шы тамшыдан әуелден ақырға дейін дүниеге келетін барша адамның рухын жасап, оларға әр түрлі кескін келбет, тіл жаратты. Тауыстың көкірегінен аққан бір тамшы нұрдан ілім-білім, өнер, кәсіп жаратып, барша рухтың үстіне шашты. Сондықтан да барлық адамның бойына белгілі бір ғылым мен өнерге бейім болып тұратын қасиет дарыды. Дүния тіршілігін бастаған кез келген адам ерінбей еңбек етсе, осы әуелден дарыған дарынын жарыққа шығара алады екен. Сол кезде ұлық Алла: «Уа менің құлдарым, сендердің барлығың Мұхаммед пайғамбардың нұрынан жаралдыңдар. Оның рухына қарап, құрмет көрсетіңдер» деп бұйырды. Барлық аруақ пайғамбардың рухына қарап тағзым етті. Сол кезде оның басын көргендер даналықпен ел билеген сұлтандар болды. Мүбәрактың жүзін көргендер қазы, би болып әділдікке қызмет етті. Момындардың ақысын жегізбей, таразыны тең ұстады. Пайғамбардың көзіне қарағандар абыз, қары, ғұлама болып, Құранды жүрекке тоқыды. Ел сыйлаған құрметті кісілерге айналды. Мұхаммед пайғамбардың қасына көзі түскендер ақылды, білімді жандар болып, білім ғылымның нұрын шашты. Жүзін көргендерге даналық дарып, хәкімдік мәртебені иеленді. Олар сонымен бірге мың бір дерттің шипасын білетін болды. Ауру сырқауды емдеп, халықтың алғысын алды. Пайғамбардың екі ерінен көзі шалғандар патшаға уәзір болып қызмет етті. Аузын көргендердің дүниеде істері сәтті, берекелі болып, көңілдеріне қайғы қасірет келмеді. Көз жасын байқағандардың ажар көркі асып, сұлу да сымбатты адам болып тіршілік кешті. Пайғамбардың құлағына назары түскендердің пешенесіне елші болып, екі елді елдестірмек міндеті жазылды. Мүбәрактың алқымына назар салғандар тәхлил тәсбих айтатын тақуалардың сапынан орын алды. Пайғамбардың екі қарына көзі түскен жандар ержүрек батыр болып, жаудан мерейі асты. Кімдегім оң алақанын көрсе, ұстаға айналып, он саусағынан өнер тамған зергер болды. Сол алақанын көргендер таразы ұстап, саудасын дөңгелетті. Екі қолына бірдей назар салғандар қолы берекелі, жомарт жандар ретінде халыққа танылды. Осылайша жерге түспей тұрып, Алланың қалауымен Мұхаммед пайғамбардың рухын тамашалап, оның қасиетті денесін көргендер дүниеде атақ, лауазым, мәртебе, кәсіптерін еншіледі. Сол кезде аршы, күрсі, лаухы, қалам, жеті қат көк, жеті қат жер, тау, тас, ағаштар, сулар, періштелер, 18 мың қалам, Мұхаммедтің нұрын біз де жақыннан көрсек, нұрды бізге бер деп Тәңіріне арыз айтты. Сол кезде ұлық Алла: «Бұл нұр барша адамзатқа ортақ. Мейірім мен махаббатқа құмар болған барша мақұлық та бұл нұрға жақындай түседі» деді.